Рахмет, Нұрбегүл. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Білім саласындағы маңызды ақпаратты өздеріңізге жеткізуге асықпыз. 25 маусымнан бастап елімізде бүкіл техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарына оқуға түсемін деушілерге құжат тапсырудың бірінші кезеңі басталды. Енді мұндағы сағат 9:00-ден бастап атмосфераны айтар болсақ, оқуға түсемін, білім аламын деп жалындап тұрған жастар және оларды уайымдап келген ата-аналарды көруге болады. Барлығы да құжат тапсыруға асық. Ал 9-шы сынып және 11-ші сынып бітірушілер үшін маңызды сұрақтардың жауабын алу үшін мен дәл қазір қабылдау комиссиясының жауапты хатшысы Назира Қуандыққызын сөзге тартсам. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Жақсы, көңіліміз толуда. Кешелі бері 100-ге жуық білім алушылар құжаттарын тапсырды. Қазір де өздеріңіз көріп отқандай, кәдімгі жақсы жұмыс жүріп жатыр. Бүгін қанша адам құжат тапсыруға келеді деген жоспар бар? Жоспарда бір 50-60 деп болжалап отырмыз. Бәрін қабылдауға дайынсыздар ғой? Әрине, әрине. Түгел тобымыз, қабылдау командасы дайын тұр, сақадай сай, сондықтан келіңіздер. Ал енді айтыңызшы, осы түлектер және ата-аналар көбінесе қай мамандықты таңдап жатыр? Бүгінгі таңда техникалық мамандыққа деген сұраныс өте жоғары болып тұр. Әрине, уақыт талабы болғандықтан. Соның ішінде техник-механик, автоэлектрик дейміз, және электромонтажник. Осы мамандықтар бүгінгі таңда сұранысқа ие. Ендеше, Назира ханым, біз екеуміз барып, осы келуші құжат тапсырушылардың арасынан сұрап көрсек, иә? Мұнда міне отыр екен. Қайырлы таң. Кешіріңіздер, бір минут, сәлемансыздар ма? Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде, біз осы құжат қабылдау туралы айтып жатырмыз. Өздеріңіз, қай есімдеріңіз кім болады? Нұрлан Нұрислам Нұрлыбекұлы. Сіз анасымын, Айнұр есімімді, Дабекова Айнұр. Қай сыныптан кейін құжат тапсыруға келдіңіз? 9-шы сыныптан. Ал қай мамандықты таңдап жатырсыз? Автоэлектрик мамандығы. Өзіңнің қалауың ба, әлде ата-анаңның қалауы? Өзімнің қалауым. Болашақта демек кім боласың? Эсто. Эсто ашып, өзім бизнесімді дамытқым. Тамаша, сәттілік сіздерге, сәттілік. Иә, қымбатты көрермен, біз жалғастырайық енді. Назира ханым, сұрақтар көп, дегенмен де енді биыл қай салаға басымдық беріп жатыр? Яғни сұрағым келгені, қандай квота бар, немесе белгілі бір жеңілдіктер бар ма мамандықтарға арналған? Әрине, әлеуметтік аз қамтылған категорияларға міндетті түрде бізде квоталар қарастырылған. 578-ші бұйрық аясында біз барлық квоталарды қамтамасыз етуге дайынбыз. Құжаттарды қабылдау ол мемлекеттік қызмет түрі болып есептеледі. Қызмет көрсету. Құжаттарды қабылдау мемлекеттік қызмет көрсету түрі болып есептеледі. Сондықтан талапқа сай барлығын орындаудамыз. Ал енді осы әрбір мекеменің, ұйымның, оқу орнының өзінің талаптары бар. Ал биыл талаптар сол өзгерді ма? Немесе сол баяғыда емтихан күйінде, немесе сөйлесу күйінде қалды ма? Біріншіден, ешқандай емтихан жоқ. Балалардың мектепте алған білімдерінің, аттестаттарының орташа балдары іріктеуге түседі. Және тамыз айының 20-сынан кейін жуық шамамен техникалық мамандықтар 18-ші тамыздан кейін, жұмысшы мамандықтар 25-сінен кейін іріктеудің нәтижесі белгілі болып, біз оқуға түскен балаларды қабылдауға дайынбыз. Талаптар сол қалпында қалды. Тек қана құжат қабылдау бұл жылы толықтай ЕГОВ порталында өтеді. Ал енді соңғы сұрақ қысқа ғана, иә? Бір талапкер бір мезетте қанша мамандық бойынша қанша оқу орнын таңдай алады? Жұмысшы біліктілігі бойынша тек қана бір мамандық таңдайды, және осы жерде біздің оқу орнын арнайы таңдап келген оқушылар осы жерде қалады. Орта буындағы мамандар, олар міндетті түрде 4 мамандық таңдайды және 4 оқу орнын таңдайды бірден. Назира ханым, сізге көп рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, айта өтетін тағы бір жайт, егер сіз 1 шілдеге дейін құжат қағаз түрінде құжатты тапсырып үлгермеген болсаңыз, онда
құжаттарды қабылдау бірінші шілдеден бастап ЕГУФ порталы арқылы электронды түрде өтеді. Сонымен қатар білім басқармасының мәліметі бойынша биыл 145 мыңға жуық талапкер оқуға түседі деген болжам бар. Егер ол орындалса, былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 10 мың орынға артық. Мінекей, біздегі ақпарат осы. Сөз кезегін студиядағы әріптестеріме беремін. Мөлдір, көп рахмет пайдалы ақпаратыңызға. Иә, жалпы 9-шы сыныптан кейін колледжге түсем деп ниеттеніп жүрген оқушыларға біз де сәттілік тілейік, иә, әріптестер. Иә, эфирімізді әрі қарай талапкерлердің талабы оң болсын деп қойсаңыз. Аумин, иә, солай болсын шын мәнісінде. Елордада белсенді ұзақ өмір сүру орталығының мамандары бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мен журналист ардагерлерін кәсіби берекемен құттықтады. Жиында 10 журналистке алғыс хат табысталып, 6 ардагер журналистке арнайы сыйлық берілді. Мұхтар Еркетаевтың айтуынша, бүгінгі таңда бақтың қоғамдағы рөлі өсіп келеді. Тіпті әлеуметтік желілерді қолданушылар саны көп болғанымен, дәстүрлі медианың алатын орны ерекше дейді. Бізбен тығыз байланыста жүріп отқан қаламгерлерді бүгінгі осы той шара жасап, соған шақырып, соларға бір кішкене ғана өзіміздің бір енді кішігірім сыйлығымыз бар еді, соны бердік. Олар біздің күнделікті жұмысымызға әсер етіп, бұқаралық ақпаратқа өз ойларын, пікірлерін білдіреді. Сондықтан біз өздеріне көп рахметімізді айтып, өйткені сөз халыққа жеткізу керек. Біздің істеп жүрген жұмысымызды жеткізу керек. Сол мәселеде олардан бір жағынан біз де көмекті сұрадық деп ойлаймын.